Қайырлы таң, құрметті көрермендер. Әр күн сайын сан түрлі ас мәзірімен таңғалдырудан жалықпайтын Таңшолпанның асханасында бүгін ерекше таңғы ас. Оған бізге көмектесетін аспазымыз Гүлшат ханым. Қош келдіңіз. Саламатсыз ба? Сәлеметсіз. Біз бүгін көрермендерге қандай ас мәзірін ұсынамыз? Ірімшік қосылған таңғы ас жасаймыз. Ол үшін бізге керек 100 грамм сүт, 2 жұмыртқа, ақ желкен, 100 грамм ірімшік, нан, дәмдеуіш, тұз, сары май. Жұмыртқаға сүтті құйып, тұз салып біркелкі қалыпқа келгенше араластырамыз. Сосын ірімшікті күштен өткіземіз. Ақ желкенді турап ірімшікке қосамыз. Табаны қыздырып, сары майды ерітеміз. Нанды жұмыртқаға бұлғап қуырамыз. Қуырылған нанға ірімшік пен ақ желкенді салып, екінші нанды үстіне қоямыз. Асыңыз дәмді болсын.